Жылу құбыры жарылып, асфальты опырлып түскен Петропавл қаласында минус 5 градус суықта 16 тұрғын үйдің халқы дірдектеп көрпе көрініп отыр. Бұдан өзге 4 балабақша мен 8 бірдей мектеп жылусыз қалды. Тұрғындар әрі апаттың кесірінен кешелі бері ыстық сусыз отырғандарын айтады. Ал пәтердегі температура 12 градусқа әрең жетеді дейді. Ең қызығы Петропавл қаласы бойынша жылу маусымы 42-тің 25 күні басталса да, бірнеше үйге жылу әлі күнге дейін берілмеген. Жылу құбырының жарылуынан асфальт опырылып, шұңқырға түсіп кеткен екі көліктің жүргізушісіне өтемақы төленетін болды. Петропавл жылу жүйелері компаниясының директоры 329 тұрғын үйге жылудың әлі қосылмағанын мәлімдеді. Бүгін 35 тұрғын үйге жылу берілді. Балабақшалар мен мектептердегі жылу жүйесі бүгін қалыпқа келеді. Жұмыс күнінің соңына дейін апаттың салдарын толықтай жоямыз. Қазір тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. 329 тұрғын үй толықтай жылуға қосылатын болады.